Жалғастырайын. Ерген қар суы мен тасқын судың алдын алу мақсатында Павлодар облысының коммуналдық мекемелері аймақтағы елді мекендерде қар тазалау жұмыстарына кірісті. Арнайы штаб құрылып, жоспары бекітілді. Ал жергілікті мәслихат депутаттары су тасқыны қаупі бар аймақтарды анықтап, жүргізіліп жатқан жұмыстарды бақылап отыру үшін жеке жұмыс тобын құрды. Қазір өңірде 57 елді мекен билік назарында. Олардың 41-і ойпатты жерде я суға жақын орналасқан. Ал 16 ауыл Ертіс өзені тасыған кезде зардап шегу мүмкін. Қазір бөгеттер биіктетіліп, өткелдер тазартылып жатыр. Проблематичен, что у нас грунтовые воды очень высоко находятся. Бұл да әбігерге салатын үлкен мәселе. Себебі Павлодар қаласы аумағында жерасты сулар өте жақын орналасқан. Яғни ағын су топыраққа емес, үйлердің жертөлесіне кетуі мүмкін. Сондықтан тез арада бұрып жіберу, немесе арнай көліктермен құрғатып отыруды ұйымдастырамыз.